Алматыдағы Абай даңғылы мен Алтынсарин көшесінің қиылысындағы мына адам жүретін жолдар мен балалар ойнайтын ауланы бүгінде қаңылтырмен қоршап тастаған. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, бұл жерге ойын-сауық орталығы салынбақшы. Бұл осы маңайдағы үй иелерінің ашу-ызасын туғызуда. Об этом я писала. Біздің әкім Есімов, біздің ауданың әкімін пайдалана отырып, бос жатқан жер телімдерін сатуда. Есімов ағаштың бәрін отап бітті. Бұл туралы «Вечерний Алматы» газетінде мақалада шықты. Біздің ауданда музыка мектебі жоқ, кітапхана жоқ. Есесіне ойын-сауық орталығы салынбақшы. Мен бұл туралы жаздым да құжаттарды Астанаға апардым. Прокуратураға, президенттің әкімшілігіне қалдырдым. Жалғыз ғана тілегім, балалар алаңын қалдырсын, немесе мына дуалды балалар алаңқайынан әрі әкетсін. Бүлдіршіндердің ойнайтын жері жоқ. А здесь что нужно? Частная собственность? Бұл жер Ауызов ауданына қарайды. Жергілікті әкімшілік бұл бос жатқан жерге оқушылар сарайын саламыз деп уәде берген екен кезінде. Бірақ қазіргі қалпы жеке меншікке сатылып кеткені көрініп тұр. Бос жерлермен қоса балалар ауласы да жекеге өтіп кетіп тұр. Алайда кейбір тұрғындар бұл маңайдың қоршалып құрылыс нысанына айналғанына қуанбаса ренжімейтіндерін айтады. Оның бірнеше себептері де бар екен. Бұл көрінген адам жүретін қоқыс жататын жер еді. Ашығын айтайын, жап-жас жезөкшелер, жас өспірім ұры қары жүретін бұл маңда. Өптеп кеткен ақшаларын осы жерде бөлісетін. Бұл маскүнемдердің нағыз ордасы еді. Тұрғындар жүріп тұратын жер қалмаған еді. Өйткені арақ ішіліп, шөлмек пен мүше қаптан көз сүрінетін. Бүгінде құрылыс жүріп жатқан жер маусым жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі екен. Оның қожайыны құрылыс маңындағы 37-ші үйдің тұрғындары мен сол пәтер иелері кооперативі арасында келісімге келіп меморандумға қол қойғанбыз деп отыр. Бірақ тиісті құжаттарды көрсетуден бас тартып, кейбір сұрақтарға да жауап бергісі келмеді. Салынып жатқан нысанға қатысты рұқсат қағаздардың барлығы қолымызда. Барлық салықты төлегенбіз. Біз 2006 жылдан бері осы жердің иесіміз. Бірақ дағдарыстың салдарынан бұл ойымызды жүзеге асыра алмадық. Қаржы тапқаннан кейін орталықты сала бастадық. Жоғарыдағы мәселеге қатысты түсіру тобы Алматы қаласы бойынша мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау және лицензиялау департаментімен сәулет және құрылыс басқармасына арнайы сауал жіберген еді. Бірақ журналистердің сұрауын жауапсыз қалдырды. Ал құрылысқа наразы топтың өкілдері таяуда ғана Астанаға барып, мемлекет басшысына, бақылау органдарына хат жазып, іске араласуын сұрап қайтыпты. Бірақ әзірге ол жақтан да жауап жоқ. Ал бұл жерде тұрғындар наразылығына қарамастан құрылыс қызу жүруде.